Сәлем достар, Қосөз жобасының кезекті шығарылымын талқылаймыз. Кешегі шығарылым өте қызықты және тосын жайттарға толы болды. Бәрін рет-ретімен айта кететін болсақ, ең бірінші бізде кеше Айбектің туған күні болды. Туған күнін құттықтап, денсаулық, зор бақыт тіледік. Содан кейін ортаға Ақмарал шықты. Ақмарал өзінің бұрынғы үміткері Исатты ұмытпаған секілді. Өте бауырды тез басатын қыз екен. Бір адамды ұнатып қалса, соны ұмытпай, көп уақыт сондай бір белгісіз жағдайда жүреді. Сондықтан Ақмарал үміткер күтуге дайын ба, дайын емес пе, толықтай біле алмадық. Жүрегім Исат деп соғып тұр деген секілді бір нәрсе айтты. Оны көре жатармыз не болатынын. Мүмкін Исат қайтадан оралып, Ақмарал екеуі жұп болып кететін шығар. Кім біледі, содан кейін Зарина мен Ақмарал ұрысты, екеуі бір-біріне көп деген ауыр сөздер айтты. Бір үйде қоймайды ғой, екеуі сөйлеп атыр, бір-бірінің үстінен басып, Ақмарал да айтып атыр, Зарина да айтып атыр. Екеуіне қой дейтін жүргізушілер де жоқ, сонымен екеуі сөзге келісіп қалды, келіспей қалды. Содан кейін олардың ұрыстарына Еркеш кірді араға. Қыздармен салғыласып, қызбен қызғы болды қоймайды екен. Ақерке оған сен ер азаматсың, қыздарға олай қатты сөйлеме деген секілді пікір айтты. Өте дұрыс, Ақеркенің пікірімен келісемін, ер азамат азамат болып қалу керек. Қызбен қыз болып салғыласу өте нашар іс әрекет. Содан кейін өзіміз айтқандай, бұрын айтқандай Мансұр наконец-то өзінің сезімін білдірді, Заринаға деген сезімін жеткізді. Мен Заринаға қыз ретінде қарадым, әпке ретінде қараған жоқпын деген өзінің ойын айтты, өзінің сөзін жүрегіндегі. Біз оны баяғыдан біліп жүрген еді. Мансұр осы Заринаға ең бірінші келгеннен болса көзі түсіп, осы екеуі жұп болады ау деп жүредім. Айтқаным айда келіп, Мансұр өзінің сезімін мойындады. Жобадан шығарамыз деген уақытта Зарина ойбай, жобадан шығармаңдар деп қорқап шықты. Зарина да өзінің сезімі бар екен жасыра алмай отыр, негізі айтпай отыр, бірақ сөзінен, әрекетінен бәрін білуге болады. Сондықтан Мансұр мен Заринаның қарым-қатынасы ары қарай не болатынын көре жатармыз. Зарина да өзінің сезімін мойындаған секілді болды. Иә, сонымен екеуінің қарым қатынасы не болатынын көреміз. Мансұрды жобадан шығарайын деп жатқан кезде, ең соңында енді кетейін деп қалған кезде Зарина тоқтатты. Мансұрдың жобада қалғанын қалаймын, бұл басқаша адам деп өзінше әйтеуір біз баяғыда біліп жүрсек те, енді сезім ашылған адам секілді. Сөйтіп Мансұрды жобада алып қалды. Бұл екеуінің жұп болатынын біз баяғыда білетін болғанбыз. Бұның бәрі сценарий бойынша шығар. Енді көреміз, бұл екеуі жұп болады, болады емес, бұл екеуі қарым қатынас құрады, бірақ әрі қарай жұп болып, екеуінің арасында үлкен той болады дегенге сенім өте аз. Себебі екеуінен жұп мүмкін болуы мүмкін, бірақ әрі қарай үлкен қадамдар болып үйленуге дейін баратынына өте сенімсізбін. Себебі Мансұр өте жас, 18-ге енді ғана толған, мектепті енді ғана бітірген жігіт. Қазір 1-2 жылда үйленіп кетеді деп ойламаймын. Сондықтан екеуінің жұптарына сенбеймін. Содан кейін бізде кеше Еркешке қымбат деген қымбат есімді үміткер келген еді. Сол үміткермен кездесу болған, бірақ үміткердің Еркешке деген реніші болды. Ол Аронаны ұмытқан дейді, себебі екеуі әңгімелесіп отырған кезде оны Ару деп атап қалған екен. Бірақ Еркеш пен Ару бұл біз бір-бірімізді ұмыттық деп бір-бірімен ұрысып отыр, бір-бірімен бет көрсперістей болып сондай бір сөздер айтып отыр. Бірақ бұның барлығы жай ғана эмоциядан шыққан сөздер деп ойлаймын. Бұл екеуі ары қарай жұп болады деп ойлаймын, себебі Еркеш пен Аруның арасында әлі сезім бітпеген, екеуінің сезімдері әлі бар. Содан кейін жобаның соңына қарай бәрімізді таңғалдырып аңсат жобадан шығып кетті. Өте жақсы, өзімен өзі отыратын қатысушы еді. Негізі барлық көрермендер айтып жатыр,
пікірлер қалдырып жатыр. Аңсар емес, басқа бір адам кету керек еді деп, мүмкін Сержан, мүмкін жаңағы Мансұр, олар кету керек еді деп. Бірақ өкінішке орай Аңсар жобамен қоштасты. Алдағы өміріне тек қана бақыт тілейміз. Жобадан Аңсар кеткеннен кейін ортаға Бекет шықты, Бекетке үміткер келді. Сол келген кезде қатысушылар шулай бастады. Аиданы қосып, Аида екеуін қосып, екеуі арасында сезім бар, ұшқын бар, бірдеңе бар, сірдеңе бар деп. Жаңағы Бекетті Аидамен қосқылар келді. Бірақ не болатынын көреміз. Екеуінің арасында ұшқын бар сияқты. Меніңше алдағы шығарылымдарда екеуі бір-біріне сезімін білдіреді, не қыз, не жігіт. Оны көре жатармыз. Сосын кеше Аруныға сағыныш деген келген үміткер өзінің сезімін ұсынысын білдіріп еді танысып көрек деп. Бірақ Аруна онымен танысқан жоқ. Себебі неге? Себебі ол Еркешті ұмытпаған. Содан кейін жобаның соңында қуғыншылардың келген видеосын көрді. Аянаның соңынан қуғыншылар келіп, ақ баталарын беріп, үлкендердің батасын алып, енді үлкен тойды күтетін боламыз. Сонымен кешегі шығарылым осындай қызықты сәттерге толы болды. Бүгінгі шығарылымда не болатынын көреміз. Видеоның соңына дейін қарағаныңыз үшін көп рахмет. Видеоға лайк басыңыз, тіркеліңіз, өзіңіздің комментарийіңізді қалдырыңыз. Келесі кездескенше.